18-ші қазан рухани келісім күні. Осыған орай бір ай бұрын Спартакиада ұйымдастырылған болатын. Діни конфессия өкілдері арасында өткен спорттық жарыс мәресіне жетті. Әрі тәуелсіздіктің 30 жылдығына орайластырылған жобаның мақсаты қала тұрғындары арасында татулық пен келісімді нығайту болатын. Әрі бұқаралық спортты насихаттап, салауатты өмір салтын дәріптеу. Қатысушылар футбол, үстел теннисі және шахматтан бақ сынасты. 16 команда болып жарысқа түсті. Барлық қатысушылар ұйымдастырушылар атынан алғыс хатқа ие болып, жеңімпаздарға құнды сыйлықтар мен кубок табысталды. Жоба толықтай медициналық қызметкердің қатысуымен және карантиндік сақтық шараларын сақтай отырып өтті. Енді қаламызда жақсы бір шараның қаласы болып жатырмыз. Тәуелсіздіктің 30 жылдығына әкімшілік тарапынан бұқаралық спортты дамыту мақсатында өздеріңізге белгілі Шымкент қаласы жастар қаласы, жастар үйі болашағы. Қаламызда 260 мыңнан астам жас азаматтар бар.